Сіздер бүгінгі бөлімде Слиміздің қалай қаза табатынын білесіздер, және де Слиміздің өмірбаянымен танысасыздар. Чо там, е, Слиміз, е? Чо там? Чо там десе, чо там дейді. Е, чо там, е, не істейміз, е? Саяхат жасайық та. Е, қандай саяхат, қуасың ба? Зомбилерден онсыз да әрең құтылған кезде, ё-моё, мен өзіме енді өзіме киімдер сатып алдым мен. Бронированный киімдер. Солдатын болдым мен, уже солдат емес мен. 2 жыл болды, 2 жылдай қалды ғой солдат болып жүргеніме. Так, мынау жабық тұр, иә, капсула. Ей, е, сен не алып жүрсің, е? Е, арам тамақ, сен бізге, а, ұсталды, ұсталды. Ұсталды, болды. Ұсталған жоқпын, қателесесің. Е, е, қашпа, е, оңбаған жексұрын ағаңасына тартқан қолтықбек. Ағама тартқан жоқпын мен. Менің тағы да бір ағам бар. Ол өте қатыгез адам. О, жынды ешек бас. Олар Кеттік, е, қашақ, ой, қашақ. Кеттік. Мені бәрібір ұстай алмайсыңдар. Қымбат, ақшам жетпейді оған сен. Кеше сатып алдым. Киесің ба? Киесің ба, маған керек емес. Бекер сатып алыппын, өкініп жатырмын сатып алғаныма. Міне, ақша керек па? Ақшаның құны жоқ қой қазір. Мынадан кейін қалай ақшаның құны болады? Қабырға үлкейіп конкретно. Болды, біз защитадамыз. Короче, Слимс, бүгін кешке ананы өлтіреміз, түсіндің ба? Бүгін кешке ана кім еді, ананың аты ше? Есімнен шығып кетті ше. Ома бізге атын айтпаған ғой жексұрын, білесің ба? Болды. Біз енді анандай, біз оған қарсы план құрамыз, мына катана қылышмен пчау пчау етіп қырып тастаймын мен олардың барлығын. Короче, план сондай болып тұр. План. Сен дейді бар, сен дейді досыма бар болғанына қуаныштымын ше. Блин, қасымызда Бака болғанда ғой хотя бы ше. Блин, Бака бірақ қайтыс болып кетті. Ей, анау кім тағы? Ей, ей, мынау, ей, ей, ё-моё! Зомбилар Ей, шабуылға жексұрын! Тимеңдер мен досыма, на, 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 на. На, Жарам мына жерде, жарам, жарам. Ё-моё, не істейміз, е, мыналарды? Топ қалыпты ғой мыналар, на саған. На саған. Абыш, абыш. Ё-моё. Ей, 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 а, ей, Слимс. А, е, ё-моё. Ей, сұмырай. Слимс. Ей, е, Слимс, амансың ба? Ей, терезеге қара. А? Неге сен? Терезеге қара. Өлейін деп жатырмын? Терезеге қара. Соңғы рет көріп қалдым. Соңғы үмітің. Құмашы, Слимс, жүр, кеттік, өлтіреміз аналарды. Құмашы, не қылып тұрсың өлемін деп? Біз өлмейміз әлі, біз мақсатымызға жетеміз. Так, мә, мә, алдымыздан күтіп алып тұр ғой, е. Күтіп алып отырмын мен сендердің өліміңе. Ё-моё. Абалайға. Қазір Слимс. есікті ашамын. Сендердің көздеріңді құртамын мен. Ойбай, мінейік, мінейік, Слимс, Слимс. Бомбалап Көтерейік, жарам көтерейік. қазір бомба. Тез, тез, бол, бол. Бомба Слимс, жарам. көтері. Күшің жоқ па, не? Слимс. 1-2 сағаттан кейін мен өлемін. Құмашы, өлмейсің сен. Сен әлі бізбен бірге көп өмір сүресің. Ё-моё. О, шіркеудің бір жері жарылды. Е, мына шіркеуді жарып жатыр, е. Иә. Ё-моё. Ей, не мынандай өмір бердің, а? Ё-моё, не істейміз Мен енді? сенің өміріңе араласамын, түсіндің ба? Мен сенің өміріңді құртамын. Ой, жексұрын. Тағдырыңа араласамын сенің. Ей, анау қаяққа кетіп қалды, е? Ей, жексұрын, оңбаған, қайдасың, е? А? Ей, Ей! Мен адам емеспін. Е, қалай адам емеспін? Екеуміз сарбаз болдық қой, е, қоя салсайшы болды ғой, Мен е. адам емеспін, қара мені. Ей, Жын ұстады мені, жын. ей, жын деген не, сен ұша аласың ба, не? Иә. Ей, жарма! Жарам. Е, Өзім білем, сен. е, Слимс, оян, Слимс, оян деймін, тез. Оны өлтіремін қазір, көзін құртамын. Слимс, не үстің сасып жатыр сенің? Айбыш! Ей, атпа! Атам, өлтірем сені. Ай, не болып кетті мынау, е? Ей, анау қайда кетті, анау? Екі бала. Ё-моё, ана Ана мені таппайды деген үміттемін. Зомбилар, ана екі баланы тауып беріңізші маған. Тауып берсеңдер, сендер де күштеріңді күшейсіңдер. Күшейіп Слимс. кетесіңдер. Мықты боласыңдар, егер де Ай, тауып Слимс, берсеңдер. ай, Слимс. Өліп қалдым. Ё-моё. Ана мені көрмейді деген үміттемін. Зомбилер қаптап Ей, кеткен ғой. терезеге қара. Ойбай, ойбай, тығылып қалайық. Қазір мен есікті ашамын. Қолтаулы тұр ғой мынау деген. Қазір мен сындырып кіремін зомбилерді. Ё-моё, қазір анау басып кіреді. Мә, Зомбилер. Слимс өліп қалды ма шынымен де? Ау, Не бастық. істеймін енді? Ё-моё. Ау, бастық. Мына есікті сындырып кіріңдерші, ананы өлтіріңдерші мені. Өлтірсеңдер, мен сендерді күшейтемін, күшті боласыңдар, мықты боласыңдар. Жарайды, мырза. Ё-моё. Былай жауып тастайық. Қазір толтырдым. Сен сұмырай. Кіріңдерші ал, кіре алмайсыңдар да ғой. О, жындылар, кіре алмайды да. Есік ашық қалды. Әу, мен саған бірдеңе айтайын ба? Айтсаң айт ал. Бүгін сенің досың өлетін болады. Мен Ол онсыз да өліп қалған. Өліп қалды ма? Онда сені өлтірем. Қазір мынау ма? Мынаны қазір сындыра аламын мен, оп оңай. Қалай сындырмақшы ол? Қазір мына жақтан жібердім. Ойбай, ей! Ё-моё! А, Мынау бір мініп алды ма? зомби кірді. Мынау міне ала ма? Ё-моё! Бір зомби кірді. Ей, сұмырай. Не саған? Ей! Ей, терезеге қара. Ей! Бері кел сен бері. Берші, мені ұрма. Сенімен еркекше сөйлесем. Зомбилерге айтма, тиіспесін деп, е. Еркек болсаң, еркек болсаң, бері кел. Жақсылап тұрып сөйлесейік. Ё-моё, ана жексұрын қашан келеді екен, е? Найзағайда ойнап кетті ғой, жаңбыр жауып. Қабырғалардың барын сындырып. О, жексұрын келіп қапсың ғой, бері кел. Адам құса әңгімелесейік. Бері кел. Е, қуасың ба, е? Адам құса әңгімелесейік дедік қой саған, еу. Бері кел, келісім шартқа отырайық. Әңгімелесетін кімсің? Ешқандай адам маған өйтіп әңгімелесе деген. Бері кел сен, еркекше, зомбилеріңді өлтір, тез. Тез өлтір зомбилерді. Не дейсің ал, айт сөзіңді. Бері келші сен. Сен қалай сөйлеп тұрсың? Зомбилер, зомбилердің ұлы басшысы мен. Сенсің ба, точно? Иә, басшымын. Бері кел сен. Мен үшінші басшымын. Үшінші басшы? Иә. Бірінші басшы кім? Ол Херобрин. Херобрин? Иә, менің ең алғашқы бауырым. Ё-моё, мына зомбилердің де бір келе берді ғой, қайта. Е, анау кім тағы, е? Броня киіп алған ғой сыртына, е? Е, анау кім, призрак па? О, призрак қой. Ей, е, жабылмаңдар, е, жабылмаңдар, е. Ей, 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 неғып жүрсің сен? Құры бар, е. Құрыңдар бар, е. Неге келгенсіңдер менің қасыма? Қазір Мынаңдар, қоршайын мынаңдар. сені. Қоршайын алдыңды. На, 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 на. На, на, на. Алдыңды қоршайын. Ай, а, басым. Тұр. Тұр. Тұра қой. Ей, сендер кімсіңдер, е? Е, өлтірмеңдер, е, зомбилар, е, құрыңдар бар, е. Біз зомби емеспіз. Зомби емеспіз де. Адамдармыз? Адамбыз. Адам? Сен жаңа тауып алдық. Ана сен өлім аузында жатқанда. Тауып алдық, қай жақтан тауып алдыңдар сендер? Е, мен қай жақтан, мен қай қабырғадамын? Сен жерге құладың. Е, мен қай қабырғадамын? Сендер кімсіңдер тағы? Мариядасың. Мария? Е, Мария уже бұзылып қалған емес па уже? Шаруасы тынған емес па Мария? Бірақ ол 2 жерде жыл тірі бұрын. қалған адамдар бар әлі. Бар? Иә, олар тығылып жүр зомбилерден. Бірақ бұл жерде зомбилер азғантай. Көбінесе Роза мен Сакура да жүр зомбилердің барлығы. Әсіресе. Кеті, халің нашар ма? Халім жаман нашар. Бұл жақ не? Бұл жақ не? Кір. Ойбай, ойбай. Сендердің үйлерің ба бұл? Иә, біздің үйлеріміз. Амансыңдар ма әйтеуір? Ё-ма, аттарың кім? Сенің атың кім? Менің атым ба? Иә. Сіздің атыңыз кім? Менің атым ба? Иә. Менің атым өте әдемі. Білмеймін. Өзің атай берші. Шин деп атаймын ба? Шин? Иә. Ол бір түрлі ат қой. Шин деп атағым келеді сізді. Бауырым, сенің атың кім? Сенің атың кім? Онда сені былай атай, былай атасам бола ма? Тзин деп атасам бола ма? Тзин. Нормальный ат сияқты. А бұған Шин деп атадым, екеуінің аттарың ұқсайды бір-бірлеріңе. Сендер үйленгенсіңдер ма? Иә. Иә. Так, бұлар сендер бұлар складтарың ба сонда? Иә. Иә. Мені қаяқтан тауып алдыңдар? Қалай келіп жүрсіңдер? Мен Сакура қабырғасына? Біз жайлап барғанда андай зомбидің бір андай басы болады ғой, басын киіп алып, формасын киіп алып бардық қой. Сосын сен ана қабырғадан төбеден құлап түстің. Құлап түстім ба? Иә. Мә, денелерім жаман ауырып жатыр. Мен сендерге өмірбаянды айтып берейін ба? Так, мен 14 жасымда өзімнің нағыз отбасымнан айырылғанмын. Адамдардың кесірінен. Бізде ғой. 14 жасымда. Мен 14 жасымда айырылдым. Кейін 16 жасымда нағыз үреймен бетпе-бет келдім. Қандай үрей деймін ба? Қандай? Зомбилерге зомбилермен қарама-қарсы тұрдым. Адамдар болса мен итеріп, в общем, сондай болды, короче. Мә, өз-өзіңе кеш, сүт іше ғой. Мен өзімнің тамақтарым бар, печенье. Так. Ет жей қойыңыз. Менде тамақ бар. Рахмет. Менде торт бар, торт жесеңіз. Жоқ, рахмет, тойып тұрмын мен. Оружие керек па сізге? Қару? Қару, менде катана қылышы только, беріңізші. Сіздерде барлығы бар екен ғой, тамақ, барлығы. Бізде барлығы бар деп ойлай беріңіз. Так. Мынау бомба. Мынау не тағы? Ойбай, бұл спичка ма? Зажигалка, зажигалка. Зажигалка ма? От жағатын. От жағатын зажигалка. Бұл бомба. Ана, алып көріңіз. Қайсы бомба? Ана, Қаяқта? Өшіп алды. Қайсы бомба дейсіз? Ана, төрт бұрыш алып келсе, жап-жасыл бір. Қайсы, мынау ма? Жоқ, бұл емес. Қаяқта енді, айтыңызшы. Мына затты ал. Міне, мынау, мына нәрсе. Не? Мына нәрсе, бомба. Бомба? Ей, беріңізші. Бомба. Беріңізші маған. Мен қолдана аламын бомбаны. Бердік қой саған. Жоқ, сізге емес. Беріңізші, сізде қалып кетті ғой бомба. Мен бомбаны қалай қолдану керектігін білемін. Так. Өйстеп аламыз да, бірінші. Мына бомба ғой, а? Өйстесің да, жарып жібересің өйстіп. Қашыңдар. Ой, не істедің сен? Кешіріңіздер, енді бомбаны қолдана алмай қалдым. Кешіріңіз, айтпақшы, біз сені өтірік атағанымыз үшін. Мынау біздің үйіміз емес негізі. Жара берейін онда. Бұл үйде адамдар өте аз, бос қалып кеткен. Жарып кете берейін онда. Негізі сезген емес, сіздің үйлеріңізге ұқсамайды. Иә. Мына жерде де. Мария құртты ғой, иә, кәдімгідей. Құрыды ғой.